6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Көрдің бе, балам? Атаң нағыз бұзықтың өзі болған. Қой енді. Нағыз бұзықты өге келе қоймас. Сен де қатырасың, я? Ой-ой-ой-ой-ой. Әй, алтыншы сыныпта әкеңнің тракторын сұраусыз айдап кетіп, батпаққа батырып алып, ауыл адамдарының көмек сұрап жүрген кім екен, я? Қап, әттеген-ай. Солан мені саған бекере қайтыппыңыз. Қолайды сәтті қалт жібермей бетіме басасында отырасың, я? Айтпақшы, әлгі, Алмаз мысықаласыңдар ма деп келіп кеткен? И содан? О, ата, сіз мысықты жақсы көресіз ғой дейді. Жоқ, алмаймыз дедім. Кемпірімнің мысыққа аллергиясы бар дедім. Ой, пырмай, әнекей, мысықтың атын естісім болды. Түшкіре бастай, әнекей. Ата, мысықтар әдемі шығар, я? Әй, әдемісі әдемі ғой. Бірақ сол құрғырды бар ғой. Бейті бір сіппе қозар болам ғой. Ана аллергия деген құрғыр пәле болды. Бізде бір кішкенде мысық болса ғой, я? Ата, әлгі алмасаған үйі ғай жақта? Қазір. Қасыққа... Қасқа су көшесі 52-ші үй қой дейім, қателеспесем. Әй, оны қайтейін деп едім. Атай көрме. Керегіміз, қарағым, керегіміз. Әй? Күнімен түнімен пішкіріп жүрсін дейсің, бөмін әжек. Сәлем, достар, қалайсындар. Сендермен ақылдасым келіп тұр. Одан бұрын таңертең не болған айтып берейін. Атам маған алмасаған үйінде мысықтары бар екенін айтты. Сендер білесіңдер ғой, мен мысықты қалай жақсы көретінімді. Оның үстіне қаладағы мысығымды сағынып жүрмін. Сол алмасағадан бір мысық алсам, кім кедергі болады деп ойлайсыңдар? Әрине, әжем. Өйткені оның мысықтың жүніне аллергиясы бар. Енді не істесем болады? Өз ақыл кеңестерімді жазып кетіңдер. Бірақ, әжеме көрсетпей бақсам, ол білмей қалады ғой, ә? Жарайды, достар, сау болыңдар. Мысығым, міне мынаның телефон дейді. Ал біздің отырған сәкі. Сәкіде адамдар демалады, тамақ ішеді. Бұл жерде саған көп жүруге болмайды. Еткен сен жүнің жабысып қалып, әжем түшкіре бастап, сен тауып алады. Сосын қуып шығады. Ерасылтай! Әу, қолыным, ана сары жауды көрдің бі? Ой, бай, оғдай. Әже, ас бөлмеде шығар? Ой, бай, не болып маған, а? Мяу. Біреу мяу деді ма? Мяу. Мен ғой, әже. Саған не болды? Бір жерің алып тұрған жоқ па? Жоқ, әже. Бұл жаңа ойын түрі ғой. Біз балалармен сүйтіп жарысып жүрміз. Ой, құдай, мен сақтай көрмін, маған не болды, я? Әй, ойындарыңды түр қызық екен сендерің. Шық бер. Шық. Шық бер. Өзің бір тойымсыз мысық екенсің. Сұттың бәрін ішіп қойыпсың. Келгеніне 2 сағатта болмады. Мә, тез іші. Осының ішесінде ұйықтайсың болды. Ерасылтай! Өй! Сен сөт ішпейтін едің ғой. Не болды саған? Сенде бәрі дұрыс па шынымен? Бәрі дұрыс, әже. Ғым.
қолып қалды. Әй, андағы мияулаған дыбыс сенің телефонынан шығып жатыр екен ғой. Я, же, сөйлейтін Том ойыны ғой. Ой, құдайым, әй. Әй, Томың кім? Мысық қой, әже. Ой, о заманда бұл заман. Сөйлейтін мысық болам екен. Ойын ғой. Әй, андағы ойынды өшір шығарам. Мысықтың дауысын естіген сай мен аллергиям қоза береді. Алла сақтай бір. Мәссаған, әжемеге кірместен бұрын мысықты бөлмеме қамап үлгеруім керек. Жарайды әже, қазір үшірім. Қап, сәл болмағанда әжеме тауып қала жаздадық. Айтпақшы, саған ат қоймаппын ғой. Сенің атың құйын болады. Құйыннан да тезсің ғой. Ерасылау. Әй, Ерасыл. Ау, әже. Ой, бай, әй, сақтай көріп, не болды маған өз бүгіне. Әне, менің көзілдірігімді көрдің бі? Жоға, әже, көрмедің. Тұп, табылым, әжім. Ой, бай, мәй, қайда қойдым екен оны. Құйын, ұш жүрде жата бер. Әтпесе, әжем көріп қойады. Шынымен құйын десе құйын ғой. Бір орында тұныш отырамайды. Айттым ғой. Өзің сияқты тұнымсыз тауыпсында онда. Таппағамда жақсы болар мед. Нестерінді білмейтін. Отырсын мұн ау. Не болтыншы адам зерт деп? Жандос, досым, сен маған көп көмектесің. На, мысықты өзіне алыш. А, жоқ. Менің әкем қатал адам екен білесің. Бірде бір мысығым әкемнің аяқ киіміне бүлдіріп еді, одан кейін ол мысықты ешкім көрген жоқ. Масқара, енді не істесем екен? Мүмкін Алмаз ағаға қайтып тапсырарсың? Жоқ. Мен ол кісіге уәде бергенмін. Жарайды енді, бір амал табылар. Сен соңында сүйкімдісің. Неге сені ешкім қабылдамай жатыр? Қазір. Достар, сендердің көмектерің керек. Мына сүйкімді мысықты қайта өткізсем бе деймін. Өйткені үйдегілер де, достарым да ешкім қабылдамай жатыр. Қайтадан есіне тапсырайын ба, не істесем екен. Видеоның астына өз ой пікірлеріңді қалдырыңдар. Сен соңында сүйкімдісің. Неге сен ешкім қабылдамайды? Онда қазір барып сені Алмас ағаға өткізейін. Жоқ. Шынымен бір амал табылар. Жарайды, сені өткізбеймін. Сөзімде тұрам, уәде берем. Сен соңында сүйкімдісің. Сен тастап кете алмаймын. Не істейін, құйын айтшы. Сәлем. Мысықтармен сөйлес алатыңды білмеппін. Жоға, ой, сәлем. Мысықтармен сөйлес отырған жоқпын. Жарайды, жарайды. Неге көшеде мысық құшақтап отырсың? Мен бұл мысықты Алмазағадан алдым. Әжемде аллергиясы бар екен. Сосын ол менде бір-екі күн болды. Енді не істерімді білмей жүрмін. Байғыз, өз сүйкімді екен. Сүйкімдісі сүйкімді ғой, бірақ не істерімді білмей жүрмін. Бүгін мен қалаға кетем. Қаласың өзіммен бірге алып кетейін. Қалаға? Не кетес? Алып кетем дейсің бі? Алып кетсең жақсы болар еді. Өзімізде мысық асырап алғалы жүредік. Жақсы онда тап қазір алып кетесің бе? Жоқ, дәл қазір алып кетпеймін. Кешке алып кетемін. Жарайды. Келуің мен кетуің тез болды ғой. Тура самал сияқты. Жақын танып үлгермесем де, бауыр басып қалдым. Сен самалға бас көз болып жүр, жарима? Бірақ сенің өзіңе де бір адам керек қой. Әй!
Тоқта. Эй, үндемей-түндемей бәрін білдіріп жүрген сен екесің ғой, ә? Балам, ана мысығыңды алған жеріңе апарып тұрса. Жереме? Әже, кешкеден бола тұрсыншы, самал қалаға алып кетем деп айтқан. Ал алып кетпесе ше? Алып кетпесе, алған жеріме апарып тастаймын. Онда келістік. Бірақ мысық үйге кірмейтін болсын кешке дейін. Жарайды. Ай, балам ай. Жүрген жерің кино іспеттес қой әйтеуір. Тыншақ жүргім келеді, бірақ осылай болып қала береді. Бәсе, ойлайын маған не болды? Үйге кірсем болды, түшкіре берем, түшкіре берем. Бұның өзден мияулайды. Бұған не болып қалды, ауырып қалды ма деп ойлаймын. Сасқанына мияулай беріп қой. Ең қызығы әжем маған сеніп қалғаны. Ой, балама, бұл әжең мен алған кезде осындай аңқау болатын. Әлі күнге дейін сондай қой. Сәлем етсіп әже. Сәлем. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Амансың ба, балам? Ерасылға келіп едің. Ерасыл, кеттік өнеміз. Иә, кеттік. Әже, ата, мысығыма қарап қойыңыздаршы. Анау ақты өске жем болып жүрмесін, жарай ма? Әй, мен енді қарайым деп уәде бере алмаймын. Бірақ мына атаң бас көз болар енді. Сен бар ойнай ғой енді. Жарайды, рахмет. Бара ғой, бара ғой. Мақұл. Әжесі қайда қарап жүрген, а? Ой, ой, енді Ерасылға не айтам енді? Жер көктен іздеп таба алмадым. Ой, мысыққа аллергиям бар деп. Қажет жоқ кезде шай қойып, оны жинап. Ой, көз қырын сала салса қайтеді екен. Әй, осы шынымен де ақтөстің жемтігі болып кеткен жоқ па? Бірақ ешқандай белгі жоқ. Ата, не істеп тұрсыз? Ескерткіш сияқты қатты қалыпсыз ғой. Не ғой, балам? Не, құйынды жоғалтып алдық. Не? Қалай? Самалға енді не айтам? Масқара болдым ғой. Білмеймін ғой, еш жерде жоқ. Қайда кетуі мүмкін? Сен өзің топшылай алмайсың ба? Ата, мен қайдан білем? Ол сөйлей алмайды ғой. Әне, әне кет. Ана, сөйлей әне қарай кет. Самалға масқара алмайтын болдың ғой? Бар, бар. Ұстап ол. Жақсы болды ол. Байқамасаң қиын, өте тұнымсыз мысық. Е, айтқансың, ештен етпейді. Бір орында отыра бергеннен жақсы ғой. Рахмет саған, Ерасыл. Оқас жоқ, жоғалтпай тұрғанда есіне берейін. Шүркін, күлкің қандай әдемі. Енді сені қашан көремін. Мысығыма жақсылап қара, жарай ма? Сендерді танығаныма көп болмаса да, сағынатын болан. Сау бол, келес жазда көрсеміз бәлкім. Бір уақыт, жаңалық көрейінші. Елде жерде не көп жатыр екен. Бұл кім екен? Бір жаңалық көрі ғой ендесің? Әлі, әйе балам, жақсымыз, жақсымыз. Өздерің қалайсындар? Я, Ерасылда жақсы, жүр. Далады ойнап жүр. Бірақ сағынып жүрген сияқты. Тек Ерасылған емес, бізде сендерді сағынып көттік қарағым. Мұна демалыста бір келіп кетсіңдер шкеліне көгім. Әй балам, әй, қашанда сейін жауағында ең тұрады ғой. Жоқ-жоқ, ренжіген жоқпын. Әкең жүр ғой далады, малға шөп салып жатқан шығар. Жарайды, онда кейін қабарласа ғой. Бір сағатта келіп қалар. Ерасылда даладың келер. Е, жақсы.
Эй, екі езеңің екі құлағында қой. Не болды? Жай. Эй, айтсаңшы. Айтам, тек құтықтаған үші. Ал, құлағым сенде. Бұл қуанышқа себепкер кім екен? Себепкер болғанда бар себебі? Айта қой. Мысықты самалға беріп жібердім. Эй, сен сол мысықтан құтылғаныңа қуанып отырсың ба? Жоға, әже. Енді? Самал келес жазға дейін көріскенше деді. Ә, сол айтқан үшін қуанып отырсың ба? Күп кішкентай ғана құлыншағым ау, мәз болған түріңнен өзінің мүйттенуіңнен сол жарығым. Жаңа ғана, әкеңмен сөйлестім. Ауылға келем дей ме? Жоға. Атаң екеуіміздің жағдайымызды білейін деп хабарласқан ғой. Әдеттегідей жұмыстан босай алмай жатқан шығар. Иә, әкең де солай деді. Әже. Ау, құлым. Бірдене пісірекші. Не пісіреміз? Тәтті бір нәрсе. Тәтті дейсің бе? Ал, не пісіреміз? Тәтті болса болғаны. Енді ойлансаң шық не пісірек? Жарайт, ойлансаң ойланайық. Мүмкін қытырлақ етіп, шиіп ауырсақ пісіріп берерім. Жоға же, бүгін емес. Енді не? О, торт! Торт пісірекші, әже. Сен бағанадан бер торт жегін кеп тұрғанын айта алмай тұрған сияқтысың ғой, а? Жоға, әже, ойлана келе торт жегін келетінін түсіндім. Онда, мен саған торт пісіріп берем, бірақ бір шартым бар. Сен маған Мұқағалидың бір өлеңін оқып бересің. Жарайт, үш бақытым. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, таш жүректі тіліммен тілім дедім. Кей-кейде дүниеден түнілсем де, қасиетті тілімнен түнілмедім. Бақытым бар үшінші отан деген, Құдай деген кім десе отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсын ба, қор болмай-ақ кел дағы отал менен. Ой, жарайсың, балапаным менің, өте жақсы оқыдың. Ал, онда тәтіне мен саған пісіріп берейін. Әже, тез-тез кірсекші. Жүре ғой енді, жүре ғой. Жарығым сол қылыным. Тәйш сол, бері салған. Әже, ол не?